Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Шырын Жанғабыл. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Токио сапары аясында Жапонияның премьер-министрі Синдзо Абемен кездесті. Тараптар екі ел арасындағы саяси-экономикалық, мәдени-гуманитарлық салалар бойынша пікір алмасты. Әлемде болып жатқан геосаяси оқиғалар да назардан тыс қалған жоқ. Синдзо Абе Қазақстанның тұңғыш президентіне шақыртуды қабыл алып, императордың ұлықтау рәсіміне арнайы келген үшін алғыс айтты. Жапон үкіметі Қазақстанның архив 2025 бағдарламасына техникалық және технологиялық көмек көрсетеді. Жоба елбасының Токиоға сапары аясында таныстырылды. Мәдениет агенттігінің төрағасы Рэхэй Миятаның айтуынша, бағдарламаны жүзеге асыру мақсатында Жапон үкіметі 330 мың доллар бөлген. Қаржы Қазақстанның археологиялық және құнды жәдігерлерін цифрландыруға жұмсалады. Мұнан бөлек Жапонияның мәдени мұралар ұлттық институты Қазақстанның музей қызметкерлеріне мәліметтер базасын электронды көшірмелермен толықтыру бойынша оқыта. Архив 2025 бағдарламасын ашу туралы идея елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында айтылған. Нара қаласында орналасқан ғылыми институтта 70 ғалым түрлі деңгейдегі зерттеулерді жүргізіп жатыр. Олар әсіресе археология, сәулет өнердің тарихы, қоршаған орта сияқты негізгі бағыттарды қамтыған. Бүгінде біздің ғылыми орталықта жаһанның 6000-ға жуық ғалымы тәжірибе алмасып жүр. Қазақстандық әріптестерімізбен де жұмыс істеуге дайынбыз. Сондай-ақ осы жиында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Цукуба университетінің құрметті докторы атанды. Білім ордасы Жапония тарихында ерекше орын алатын іргелі ұжым. 1872 жылы ашылған университетте үш бірдей Нобель сыйлығының иегері тәлім алған. Елбасына құрметті куәлікті білім ордасының ректоры Кесука Нагата табыс етті. Елімізде бюджет тапшылығы азаяды. Келер жылы 2,1%, одан соң 1,5 және 2022 жылы 1%. Инфляцияда біршама бәсеңдейді деген болжам бар. 2021 жылға дейін 4-6% деңгейінде сақталса, 2022-2024 жылдары 3-5% шегінде болады деп мәжілістің жалпы отырысында ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов айтты. Елімізге кіріс әкелетін секторлар алдағы 5 жылға ауқымды жоспар түзді. Мәселен, мұнай өндірісі артады. Шикізаттық емес өнеркәсібі қызмет көрсету салаларда ішкі жалпы өнімге қосатын үлесін 3,5%-ға дейін арттырады деген жоспар бар. Ал мемлекет тарапынан түрлі салаға бөлінетін бюджет қаржысына қадағалау бұрынғыдан да күшейе түспек. Бүгін мақұлданған бюджет жобасында экономиканың нақты секторын қолдау, денсаулық саласы, баспана және жұмыспен қамту басқа да әлеуметтік мақсаттарға ерекше көңіл бөлінді. Бұл тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың маңызды бастамаларын сонымен бірге мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сайлау бағдарламасы бойынша басым бағыттарды одан әрі жалғастыру болып табылады. Ендігі негізгі міндет осы бөлінген барлық қаражаттардың өз уақытында тиімді жұмсалу. Осыған орай, мемлекеттің әрбір тиіні мәжіліс депутаттарын қатан бақылауға алынады. Алматының Талғар ауданына қарасты бірнеше үй топырақтың асында қалуы ықтимал. Тау бөктерінен шыққан судан ауыл іргесіндегі жер сөгіліп тұрғындардың үрейін ұшырып отыр. Осы уақытқа дейін екі рет топырақ көшіп үйлердің есігіне дейін жеткен. Ал бұған қатысты жергілікті билік проблема жыл аяғына дейін шешіледі деп сендірді. Міне апрельде берілген жауап қой бұл, иә? Май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, мінекі ноябрь скоро. Мен жарты жыл болды ғой, ровно жарты жыл болды. Қауіпті аймақта тұратындардың бірі Гүлбақыт Оразымбетова. Бұған дейін бірнеше рет әкімдікке барып арызданған. Ал жарты жыл бұрын бұл мәселе әкімнің бақылауында деген жазбаша жауап алған. Алайда содан бері ештеңе өзгермеген. Оның айтуынша тау бөктерінен шыққан судың қайдан келіп жатқандығы белгісіз. Жоғарыда орналасқан үйлердің кәріз жүйесінен де болуы мүмкін. Былайша айтқанда бір Құдайдың құдіретімен аман қалдық десек болады. Енді үшінші рет құласа біздің аман қалатынымызға ешқандай кепілдік жоқ. Шын мәнінде мен мысалы баламды дәретханаға жіберуге қорқам. Жаңбырлы күндер тіпті. Үкіметке дәл осындай құрбандық керек па? Міндетті түрде керек па? Бір
мәселен шешу үшін деп. Жергілікті әкімдік өкілдерінің айтуынша, жауапты компанияға жобалау ізденіш жұмыстары үшін 39 миллион теңге бөлінген. Олар келісім шартқа сәйкес 19 желтоқсанға дейін топырақтың неліктен көшіп, судың қайдан шығып жатқандығын анықтайды. Кейін 2 ай мемлекеттік экспертизадан өтеді. Содан соң ғана тиісті жұмыстар атқарылады. Бұл жерде банаға жобалау ізденіш жұмыстарына нәтижесіне байланысты болады. Ол жерде енді алдын ала банаға тау бөктерін қатайту жұмыстары, сосын кейін жерасты суларының шығуын анықтап, дренажды құдықтар қазылады. Одан кейін сол суларды шығару бойынша арықтар салынып, үлкен Алматы каналына қосылатын болады. Тұрғындар бұл жерде жеке шаруа қожалығынан 6 жыл бұрын сатып алған. Ол кезде тау бөктері құрғақ болған, алайда соңғы 2 жылдан бері жарды жағалай салынған үйлердің ауласына жоғарыдан су аға бастаған. Тіпті су шығып жатқан таудың төбесінде тұрғындар тегістеп қымбат үйлер салып тастаған. Судың шығу себебін анықтамаса, төменгі бөлігі емес жоғары жақтағы үйлерге де қауіп төнуі мүмкін дейді көпшілік. Нұрхан Нұрланұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әлемне бірер ақпар. Ұлыбританияның Эссекс графтығында полиция жүк көлігінен 19 мәйітті анықтады. Олардың біреуі жасөспірім, қалғандары ересектер. Машина елі санасы Лондоннан шамамен 30 шақырым жердегі өнеркәсіптік паркте тұрған. Құқық қорғаушылардың болжамынша жүк көлігі Болгариядан шығып, елге сенбі күні шекарадағы Холихед қаласы арқылы жетсе керек. Оқиға бойынша 25 жастағы жүргізуші солтүстік Ирландия тумасы тұтқындалды. Қазір қылмыстық іске қатысты тергеу басталып, мәйіттерді тану процесі жүргізіліп жатыр. Гонконгта 5 айға жуық халықтың шерулетеріне түрткі болған экстрадиция туралы заңның күші ресми түрде жойылды. Бұл процесс қазанның 16-сында өтуі тиіс. Дегенмен қақтығыстардың өршуіне байланысты заңнамашылар отырысты кейінге қалдырылды. Аталған заңға өзгерістер енгізуге қатысты наразылық акциялары маусымда басталған. Гонконг басшылығы 3 ай бойы демонстранттардың талаптарын орындаудан бас тартып келді. Алайда миллиондаған адам шерулетіп, әкімшілік лидері Кэрри Ламның қызметтен кетуін талап ете бастаған соң заң доғаруға тура келген. Бұған да көңілі толмаған халық аталған шешімді тым кеш қабылданды деп Гонконг тәуелсіздігін талап етті. Financial Times газетінің хабарлауынша, енді Қытай билігі бұл оқиғалардан кейін Кэрри Ламды қызметтен босатуды ойластыра бастаған. Ел жаңалықтары. Алматы облысының Еңбекші Қазақ ауданында үй өртеніп, күйеуі мен баласынан айырылған анаға баспана берілді. Естеріңізге сала кетейік, қазанның 5-ші күні Бәйтерек елді мекенінде болған қайғылы оқиғадан кейін баспананың күлі де қалмаған. Отбасын тілсіз жаудан құтқарамын деп ажал құшқан үй иесінің денесі 90% күйген. Соған қарамастан терезеге орнатылған темір торды бұзып, үш баласын, әйелін және қарындасын аман алып шыққан. Дегенмен үлкен баласының денесіне 70% күйік шалып, екеуі де ауруханада жан тапсырған. Қалғандары дін аман. Енді екі баласымен қалған ана қазір туысқандарының үйінде тұрып жатыр. Ал жергілікті әкімдік өкілдері қайғыдан қан жұтқан отбасыға қолдау көрсетіп, қол ұшын созуға кірісті. Оларға отын, су, балаларға керекті заттарын әкеп берді. Арнайы есеп шот ашылып, халықтан қаржы жиналып жатыр. Сонымен қатар аман қалған екі бала бақшада, бала бақшада мемлекет есебінен тегін тәрбиеленеді. Аудан тарапынан бұл кісілерге инфраструктурасы жасалған жерден көрші ауылдан 10-сотық жер бөлінеді деп шешілді. Сол 10-сотық жер бөлінетін болса, аудан әкімінің тапсырмасына байланысты сол үйдің салына қолымыздан келгенше көмек көрсетеміз. Ел жұрт халық болып. Ең бірінші өтшіт балаларға памперс және сүт, дәрі-дәрмек керек деп айттым. Өтірге айтпасам, бір 15-20 минуттың ішінде сол заттарды алып кеп берді. Қолдан келген барлық көмекті жасауға тырысып жатыр. Мен өте ризамын. Әрқашан связьда жағдайды сұрап, күніне бірнеше рет хабарласады, күніне бір рет келіп жағдайымды сұрап кетеді. Алматыда Қазақстан, Түркия, Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан мен Тәжікстаннан келген беделді педагогтар бас қосты. Олар білім беру жүйесін модернизациялау мәселелерін талқылады. Өйткені жоғары оқу орындарына сапалы маман даярлау осы маман елдердің барлығына ортақ проблема. Қазір оқыту жүйесіне осы заманға сай тенденцияларды енгізу міндеті тұр, дейді ғалымдар. Шарада елімізде этнопедагогика ғылымының негізін салған осы бағытта 72 ғалым дайындаған ардагер ұстаз, мәдениет қайраткері Сақып Жамал Ұзақбаеваға құрмет көрсетті. Атақты академик білім сапасын арттыру үшін болашақ оқытушылардың деңгейін көтеру қажеттігін жеткізді. Қазіргі мектептегі білім беру жүйесін жақсарту керек, оқушылардың тәртіпін жақсарту керек деп жатырмыз. Ал енді соған атсалысатын кімдер? Болашақ мұғалімдер. Болашақ мұғалімдер қазіргі біздің студенттер. Сондықтан қазіргі сол конференцияда айтылған, яғни студенттердің жағдайын жақсарту керек.
Елімізде инсульт дертіне шалдығатындардың арасында жастар көп. Бүгін республикалық инсульт мәселелеріне арналған басқосуда осы тақырып талқыға түсті. Әрі алтыншы тұрғының бойында инсульттің даму қаупі бар. Дерт кез келген уақытта асқынуы мүмкін. Сол себепті ауруға төтеп берудің және өмірді сақтап қалудың жолдарын білу қажет. Кездесу кезінде сырқаттың алдын алу әдістері айтылды. Инсульт әлемдегі ең кең тараған сырқаттардың бірі. Негізінен қан диабетімен, гипертониямен ауыратын, аз қозғалатын және қарт адамдар инсульт алады екен. Ұстама қашан болатынын анықтап білу мүмкін емес. Сол себепті әр адам кез келген минутта бірінші медициналық көмек көрсете алу үшін аурудың басты белгілерін білуі тиіс. Мақсатымыз инсульттің ең алғашқы белгілерін көрсету. Оған фаст-тест деген бар. Фаст деген ол бет, арм деген ол қол, си деген ол адамның сөйлеуі. Сондай науқаста проблема болса, ең бірінші жедел жәрдем шақыру керек. Екінші дүниежүзілік соғыста хабар ұшарсыз кеткен тағы бір қазақ сарбазының мәйіті Қазақстанға жеткізілді. Қатардағы жауынгер Сүйінбай Мазыбаевтың сүйегін Ростов облысының Семилік ауданынан іздеушілер жасағы тауып берді. Іздестіре келе қаза тапқан батыр Алматы облысы Ұйғыр ауданының Сүмбе ауылының тумасы болып шықты. Тақырыпты толығырақ тілшіміз Қуаныш Қанатұлы тарқатады. Іздеушілер отрядының өкілдері батырдың сүйегін өздері Мәскеуден ұшақпен алып келді. Мәйітті бірден Сүйінбай Мазыбаевтың туған ауылы Сүмбеге жеткізді. Елді мекенде батыр рухына құран бағышталып, қаралы митинг өтті. Іздеушілер майдангердің қалтасынан арнайы капсула тапқан. Ал капсула ішіндегі бір жапырақ қағазда жауынгердің аты-жөні, әскерге қай жерден шақырылған және туған жылы жазылып, сол арқылы сүйектің кімдік екені анықталған. Көп жауынгерлер ол кезде ырымдап ол капсуланы өздермен алып жүрмейді екен, немесе ішіндегі қағазын алып тастайтын. Біздің бағымызға қарай бұл сарбаз олай жасамаған, сондықтан туыстарын да табу оңай болды. Сүйінбай Мазыбаевтың туыстарын Қазақстанда Атамның аманаты қоғамдық қоры табуға көмектескен. Бұл ұйым екінші дүниежүзілік соғыста қаза болып, хабарсыз кеткендерді іздеумен айналысады. Қор өкілі Әлия Сағынбаева қазақ жерінен майданға аттанған 2 миллионға жуық жауынгердің 300 мыңға жуығы хабарсыз кеткенін айтады. Бір жарым айда 40 атамыздың жерленген жерін таптық. Екі отбасы барып келді. Бір отбасы Польшаға барып келді, біреулері Волгоград облысына. 20-дан астам аталарымыз туралы архивтен мәлімет таптық. Жауынгер Сүйінбай Мазыбаев 1942 жылы хабарсыз кетті. Араға 77 жыл салып, батыр сүйегі қазақ топырағына жерленді. Сарбаздың отбасынан тағы екі бауырда қан майданға аттанып қаза болған. Әспен апамыздың үйінен үшеуі де оралған жоқ. Өкінішке орай. Өте енді оқсілер жаңаға осы үш боздақтың жолын күтіп өмірден қайғымен өтті. Орыс алаңында қаза болған әлі мыңдаған қазақ жауынгері хабар ошарсыз. Ұрпақтар үмітін арқалаған іздеушілер ары қарай ісіне кіріспек. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Елімізде Алтын Орда кезеңінен жататын тарихи мәдени ескерткіштерге кешенді түрде археологиялық зерттеулер жүргізілуде. Алаша хан, Жошы хан болған анасынды көне мазарларда жерленген адамдардың шығу тегін анықтау мақсатында генетикалық сараптамалар жасалуда. Ол үшін Еуропа елдері мен Жапонияның ең мықты деген ғылыми зертханалардың заманауи технологиялар қолданылуда. Отандық ғалымдар 2018 жылы жүргізген экспедициялар кезінде бұл көне ескерткіштердің бірқатарын қайта зерделеу қажет екені айқындалған. Қарағандыда рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Алтын Орданың 750 жылдығына орай өткен халықаралық ғылыми конференцияда осындай тың мәселелер айтылды. Бір ғана болған ана кесенесіне қайта археологиялық зерттеу кезінде әйел адамның әшекей бұйымдары киімі табылды. Сондай ақ қызғалдақ пен қошқар мүйіз ойы өрнектелген 900-ші сынамадағы алтынның құйылған тостаған табылған болатын. Бұл Ресейдегі Эрмитажда тұрған алтын ыдыстармен айна қатесіз ұқсас болып шыққан. Көне жәдігерлер ғылыми іс-шара аясында көрмеге қойылды. Халықаралық конференцияға қатысушылар Ұлытау өңіріне блок турға шығып, тарихи мәдени ескерткіштермен танысты. Қазақ хандығы сол империяның Шыңғыс хан жошы қалыптасқан империяның біз бір мұрагері болып есептелеміз. Соған лайықты іс-шаралар ұйымдастырып, жаңағы ескерткіштерімізді тарихи қалпына келтірсек, бұл да елді мекендердің, аудандардың дамуында өз үлесін қосады. Ертең Құдай қаласа жолдар дұрысталады, туристер келе бастайды. Бұның бәрі өзінің экономикалық жағынан да тиімділігі бар біз үшін. Иә, әзірге айтарымыз осы. Ал дәл қазір ауа райы болжамымен әріптесім Арай таныстырады. Рахмет, Шерхан. Қайырлы күн, экраннан алыстамаңыздар.